Баянауыл ауданында экологиялық велотуризм жобасы жүзеге асып жатыр. Шәкен Айманов атындағы жалпы орта білім беру мектеп-интернаты әлеуметтік инвестициялар бағдарламасы бойынша 1 миллион теңге көлемінде кіші грант ұтып алған болатын. Бұл қаржыға алынған 15 велосипед қазір оқушылар үшін табыс көзіне айналған. Күн сайын велосипед мінген бір топ жеткіншек Сабынды көлдің маңайын тұрмыстық қалдықтардан тазартуға шығады. Ойын баласы үшін бұл қиын жұмыс емес. Еңбектің арқасында 30 мың теңге айына жала қалып, ата-аналарына көмектеседі. Қазіргі кейінгі уақытта туризм саласы Баянауылды өркендеп келеді. Соған байланысты бізге туристтер көрші облыстардан да көп келіп жатыр. Соған байланысты біз келешекте жаңа түскен қаржыға табыс көзін тауып, велокөлік түрлерін көбейтсек деген ойда бар. Велотуризм жобасы ерекше қызығушылық тудырған, жұмыс істеуге ниет білдірген оқушылар саны өте көп. Ұстаздар бұл бір жағынан балаларды патриоттық тәрбиеге баулиды дейді. Өйткені күннен күнге ластанып бара жатқан экологияны құтқаруға атсалысады. Біз осы акция бойында өзіміздің туған өлкеміз Баянауылды тазартуға да өте үлкен үлес қостық. Біздің Баянауыл курорттық зона болғандықтан бұл жерге туристтер және қонақтар көп келеді. Және олардан қалған қоқыстарды біз жинастырып, Жасыбай көлінің маңында велосипедтерді жалға берген болатынбыз. Сол велосипедтерден біз үлкен табыс таптық. Ол табысты біз оқушыларымыздың еңбек ақысын төлейміз. Әлеуметтік жағынан қорғалмаған бізде халықтар бар ғой. Мысалы, көп балалы отбасылар, жалғызбасты ата-аналар, сондай отбасылардан біздің балаларымыз жұмыспен қамтып. Экологиялық велотуризмнен түскен қаржыға мектептегі инклюзивті сабақ өткізілетін кабинет жасақталған. Көрнекі құрал ретінде шағын киіз үй сатып алыныпты. Артылған қаражат мектепке жол акциясының есепшотына түседі. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Мельницкий, хабар 24, Павлодар облысы, Баянауыл ауданынан.